армысыздар, эфирде шарайна жаңалықтары, студияда Ержан Ардағұлы. Алдымен аңдатпа көріңіз. Қауіпті жұмыс, жедел медициналық көмек көрсететін ақ халатты жандарды кім және не үшін соққыға жықты? Атаулы әлеуметтік көмектің жаңа бағыты. Еңбек және әлеуметтік қорғау министрі барлығын айтып берді. Арнайы шарайна жаңалықтар үшін. Қаламызда бокстан қала біріншілігі өтті. Қаламыздың жедел жәрдем қызметкерлеріне шабуыл жасалды. Іші ауырған жүкті келіншекке көмек көрсетеміз деп келген ақ халаттылар оның мас күйінен соққы жеп қалған. Келесі сюжетімізден толығырақ көріңіз. Бұл оқиға туралы Шығыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасы мәлімдеді. Хабарламада жедел жәрдем станциясына қоңырау сағат 3:38-де келіп түскені айтылған. Хабарласқан азамат жүктілігіне 8 ай болған жұбайының іші қатты ауырып жатқандығын жеткізді. Алдын ала диагнозға сәйкес келіншек түсік тастаған болуы мүмкін. Сол себепті ол тез арада ауруханаға жатқызылды. Алайда көмекке барған дәрігерлердің өзіне де әріптестерінің көмегі қажет болған. Станцияның жедел бөліміне жеткен фельдшерлер өздеріне науқастың күйеуі шабуыл жасағанын айтқан. Медицина қызметкерлерінің сөзінше мас күйдегі азамат өзін агрессивті ұстаған. Ол дәрігерлерден әйеліне ауру басатын дәрі салуды талап етіпті. Сондай-ақ азамат медициналық қызмет көрсету кезінде дәрігерлерді балағаттап, артынша қол көтерген. Күйеуі талап еткен, әйелімді қарамандар, екпе салындар ауырғанына. Балағат сөздерді айтқан, ақыраяғында фельдшер қызын бетінен ұрып, сол кезде фельдшер жігіт оны құтқарып, құтқарғанда жолдасы екеу, ана фельдшер жігітті жерге құлатып, тептілеген. Ол болмағаннан кейін далаға шығып, машинаны, жедел жәрдем машинасын тептілеген, медицинский жәшікті тепкілеп. Оқиғадан кейін бригада қызметкерлері полиция шақырып әріптестеріне көмекке жүгінген. Диагностика уақытында екі фельдшерден де жабық бас сүйек ми жарақаты анықталды. Ал мұрны сынған мас азамат тиісті медициналық тексерістен соң қамалды. Жүкті келіншекке қажетті көмек көрсеткен дәрігерлер болса нейрохирургиялық бөлімге жатқызылды. Ержан Ардағұлы, Марат Сагимбаев, ТВК, Алты арнасы. Енді көп балалы отбасыларға атаулы төлемақы төленетін болды. Бұл туралы біздің телеарнаға берілген арнайы эксклюзивті сұхбатта еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі айтты. Сондай-ақ Біржан Нұрымбетов қарттар күнімен барлық зейнеткерлерді құттықтап, егде жастағы азаматтармен жеке кездесті. Ары қарай тілші материалында. Көмекке зәру қарттар мен балалар мемлекеттің қорғауында болуы шарт. Еңбек министрі қарттар үйін аралай келе әлеуметтік саясаттың еш өзгеріске ұшырамайтынын ашық айтты. Біржан Нұрымбетов зейнеткерлермен әңгімелесе отыра олардың тамақтану жағдайын, ем қабылдау үрдісін, денсаулығы жайлы сұрады. Я решил своим долгом прийти и поздороваться с вами. Как ваши дела? У нас хорошо дела. Мы же оптимисты. Конечно, хорошо. Ну, слава Богу. Это у нас у островок счастья. Под старость лет островок счастья у нас здесь. Қоғамды талқыланып жатқан заңсыз атаулы әлеуметтік көмек көрсетілім жайлы министр толық ақпармен бөлісті. Жалпы республикамызда бүгінде 405 мыңға жуық отбасылар жәрдемақы алуда. Ал бүгінгі таңда аталмыш қарқын 8 есеге өскен. Были факты, когда люди скрывали свои доходы. Әрине, халық өзінің кіріс қаражатын заңсыз жасырып, салдары түрлі түсініспеушіліктермен аяқталған. Мүмкін мемлекет тарапынан қаражат берілсе, неге алмасқа деген ой болған шығар. Дегенмен президент өз жолдауында бұл мәселені қайта бір қарап шығуды тапсырды. Министрдің айтуы бойынша атаулы әлеуметтік көмек уақытша берілетін зейнеткерлерге арналған жәрдемақы емес. Бұл аз қамтылған көпбалалы отбасыларға арналған жәрдем. Атаулы көмек жайлы жаңа жүйе көпбалалы аз қамтылған отбасыларға арналады. Чтобы не учитывались доходы. Аз қамтылған отбасыларда шығыс мөлшері тиісінше ауқымды болмас үшін атаулы көмек көрсетуді қамтамасыз етеміз. Әрі бұл жәрдемақы көпбалалы отбасыларға табысталады. Сондай-ақ ересектерінің қателігінен балалардың зардап шекпеуін қадағалаймыз.
кез келген аз қамтылған көп балалы отбасы, әр балаға жәрдемақы алса да, оған мемлекет тарапынан атаулы көмек көрсетіледі. Сондай ақ жанұяда мектепке дейінгі балалар болған жағдайда президенттің тарапынан арнайы әлеуметтік қоржындар табысталады. Яғни балабақшаға арналған қаражат мөлшері, мектептегі берілетін тағамдар, оқу құралдары мен киім-кешектер, медициналық көмектер мен жол жүру ақысы. Ал дәл қазір әлеуметтік сараптама жасауда. Аида Ахметбек, Марат Сағымбаев, ТВК теле арнасы. Жеке куәлікті сый қылып тартты. Қарттар күніне орай 90 жастағы Екатерина Азрамовысова миграция бөлімшесінің қызметкерлерінің арқасында жаңа төлқұжат алды. Ескісінің жарамдық мерзімі өтіп кеткен. Зейнеттегі апа денсаулығына байланысты халыққа қызмет көрсету орталығына өздігінен бара алмады. Толықтырып айта кетсек, жылдың басынан бері қалалық миграция бөлімшесі мүгедектер мен өздігінен үйден шыға алмайтын адамдарға арнайы қызмет көрсететін болды. Олар халыққа қызмет көрсету орталығымен бірлесіп, мұқтаж адамдардың төлқұжаттарын үйіне дейін жеткізіп береді. Қалалық спорт мектебінде бокстан балалар арасында қала біріншілігі өтті. Бұлғары қолғап шеберлері туралы тілшіміз Ергелді Тілеуқұл баяндап айтып берсін. Аталған турнирде 2004-2005 жылдары туылған жас өспірімдер қатысты. Үш күнге созылатын доданың бүгін бірінші күні. Ширек финалдық бәсекелер өтіп жатыр. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздар алғыс хаттармен марапатталады. 14-15 жас бокста өте маңызды, өтпелі кезең болып табылады. Осы кезде спортшылар көп дайындалу керек. Осы жаста жақсы дайындалған спортшы болашақта міндетті түрде жетістікке жететін болады. Сол себепті біз барынша балаларға көп көңіл бөлудеміз. Осыннан сүрінбей өткен боксшылар облыс чемпионатында бақ сынайтын болады. Дегенмен қазірдің өзінде облыстық, республикалық додаларда топ жарған боксшылар бар. Ергет Тілеуқұл, Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнаса. Енді спорттық жаналықтарға кезек берсек, УЕФА Чемпиондар Лигасының екінші турнирінің алғашқы 8-ші ойыны өтті. Тартысқа толы кездесудің ішінде Тоттенхэм мен Бавария арасындағы кездесу әлемді дүр сілкіндірді. Ойын лондондықтар үшін жақсы басталған болатын, тіпті шпорлар есепті бірінші бол ашты. 12-ші минутта Сонхэм мен Мануэль Нойер қорғаған қақпадан саңлау тапты. Небәрі 4 минут өткеннен кейін Джошуа Кимих есепті теңестірсе, 45-ші минутта Роберт Левандовский қонақтарды есепті алға шығарды. Екінші таймда ешкімнің үші ұқтаса түсіне кірмейтін сұмдық басталды. 2 минут ішінде Серж Гнабри Тоттенхэм қақпасына 2 гол соғып үлгерді. Харри Кейннің пенальтиден соққан голы аздағын үміт сыйлағанымен, Уго Льорис қақпасына кірген тағы үш топ Тоттенхэмнің турнирлік жағдайын мүлдем қиындатып тастады. Роберт Левандовский дубль авторы атанса, Серж Гнабри 2015 жылдан бастап Чемпиондар Лигасында покер жасаған алғашқы ойыншы атанды. Өзге кездесулерге тоқталар болсақ, Ювентус өз алаңында Байерді 3-0 есебімен жеңді. Мадридтік Реал болса, Брюггеден өз алаңында жеңіле жаздап, соңғы сәтте есепті теңестірді. Оның үстіне негізгі қақпашысы Тибо Куртуадан айырылды. Бүгінде бірнеше қызықты кездесулер өтетін болады. Атап айтсақ, Барселона өз алаңында Интерді. Ал өткен маусым жеңімпаздары Ливерпуль Зальцбургті қабылдайтын болады. Ергет Тілеуқұл, Марат Сағымбаев, ТВК Алтарнаса. Бұл бүгінге келіп жеткен соңғы ақпарат болатын арнамыздың барлық жаналықтарын YouTube әлеуметтік желісінен көре аласыз. Қаламыз жақсы жаналықтарға толы болсын.